Қаңтар оқиғасы кезінде ұрланған қарудың тең жартысы табылмаған. Кісі қолында жүрген қару-жарақ әлі күнге дейін іздестіріліп жатыр дейді ішкі істер министрі. Угроза всегда есть. Әрине қауіп әрқашан бар. Ұрланған қару-жарақтың бір бөлігі әлі қылмыскерлердің қолында. Бүгінге дейін қателеспесем 1,5 мың қару тәркіленді. Жедел жұмыс жүргізіліп жатыр. Азаматтардан қару сатып алу шарасы жүргізілді. Халықтан 1000 шақты қару сатып алдық. Табылмай жатқан қарулардың көбі тапаншалар, мылтықтар мен автоматтар. Күні кеше ғана Алматы қаласы мен облысынан дүрбелең кезінде қару ұрлаған күдіктіні ұстаған. Тәртіп сақшылары өңір-өңірді, шалғайдағы елді мекендерді, тіпті жақын шет елдерді де түгел сүзіп шығамыз дейді. Өйткені қарудың алған адам оны бір қолда ұстап отыру неғайбыл. Еске салайық, қаңтар оқиғасы кезінде елдің әр өңіріндегі бірнеше қару-жарақ дүкені тоналған болатын.